Сәлем, сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Сіздерді сағынып қалдым. Олжас Оқас арнасына қош келдіңіздер. Бүгінгі шолуда 55-тік. Бірақ Камри емес. Өткенде Инстаграмда сауалнама жүргізіп ем. Көп адам Чанян CS 55+-ты көрсетші деп сұрады. Мархабат, менің Инстаграмыма жазылмағандар болса, мінекей атауы, ал шолуды бастайық. Атауына келсек, Чанган, Шанган, Чанань, немесе Чаннань. Қалай ыңғайлы? Чанган. Чанган, иә, Чанган. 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 Чаган. Чанган. Чанган. Это Чанань. Қалай атасаң да бәрібір. Қазір авто әлемінде бұлай. Кәрістер, қытайлар. Жанымау, қалай атасаң да өзің біл, бастысы сатып аш дейді. Hyundai орталығына барып, мына Hyundai-ды алам десең, дилер қой демейді ғой. Сол секілді әркім өз ырқына қарап, ыңғайына келістіріп айтады. Меніңше қазақтарға шанған деген ыңғайлы. Қалай ойлайсыздар, коммент жазыңыздар. Компания өнімдері біздің нарықта баяғыдан бар. Алайда ресми түрде бренд енді келіп жұмыс істеп жатыр. 8 дилерлік орталық клиенттерге есік ашты. 5 модель линейкада бар, оның үшеуі жаңа. Шағын CS35+, CS55+, және флагмандық Unikey. Unikey туралы естіген шығарсыз, бәлкім көрдіңіз. Бірақ 55+ біздің аудиторияға жұмбақ болған. Ертеде GM, Volkswagen, Opel'de жұмыс істеген Bertrand Bach Шанғанның шеф-дизайнері атанды. Оның қолында карт-бланш және еркіндік. Иоганн Себастьян Бах құсап, шабытсыз деген Bertrand Туринде отырып сұлбасызды. Unikey толықтай қаламының ұшынан шықты. Ал CS55+ сол фирмалық келбетті қайталады. Ема, тартысқандай әдемі. 180 жылқы деген атмосфералы 2,5 литрлі Сарентанг сияқты ғой. Астында тартатын машина болса, сенімді жүресің ғой. Бір жақсысы қытайлық автомобильге ұзын сонар кезек жоқ. Ақшаң болса, дилерге барасында аласың. Колеса кезетті ашып қарап едім, уже сатылып атыр. Таяуда жаңа авто айдарында пайда болады. Жаңа авто айдарына кіріп, машина туралы толық ақпарат аласыздар. Колеса кезетті жүктеп, қолдануға кеңес беремін. Есіктердің төменгі жағында қапталда және бамперде қызыл акценттер. Тұмсығында жылтырақтар, дистроник. Жалпы келбеті агрессия шашып тұр, бірақ бұл қаһарлы агрессия емес, жұмсақ агрессия. Есік картында, орындықта, панельде қызыл акценттер. Қызыл тігістерді барлық жерден кездестіресіз. Қызыл емес нәрсенің барлығы қара. Интерьері Unikey-дің стилінде орындалған. Рөлі сопақ, жұмыртқа тәріздес. 55+ спорттық автомобиль емес. Ендеше неге екі шеті қиылған, білесіздер ме? Білесіздер. Климат контрольдің басқару органдары панельде. Яғни батырмалар әрқашан қол астында болады. Бұл ыңғайлы. Мына батырмаларды көрдіңіздер ме? Алдыңғы және артқы терезені жылыту. Сондай-ақ айналар, орындықтар, барлық жылтылатын нәрселер жылтылады. Әдеттегідей қытайлар көтен жылыту функциясын жердің бір жеріне тығып тастайды. Әй, батырма түрінде жасасаңдар, шайналайындар ол. Керекті түйме ғой. 10 дюймдық саймандар панелі капотқа жақын. Базада мұндай экран жоқ. Мультимедиа мониторы ортада. Орталық консоль екі қабатты. Трансмиссия селекторы классикалық көрінсе де, бұл джойстик, яғни фиксациясы жоқ. Орындықтар эко-былғарымен қапталған. Оң жақтағыста электронды реттеледі. Ресейлік блогерлер, автожурналистер қытайлық машиналарға шолуды қаптатты. Компаниялар кетіп қалды, санкция, амал жоқ. Ал біз не көрсетеміз? Түсіндірейін. 2022 жылы концепт карлар мен терең рестайлдарды есепке алмағанда әлемде 131 жаңа модель шығарылыпты. Соның тең жартысы қытайлық автомобильдер. Көршілес мемлекеттің қарқыны сұмдық. Айына 5 жаңа модельді нарыққа шығарады. Зерттеп, сараптап, таныстырып отырмасақ ілесе алмай қаламыз. Сондықтан көрсете берем, көрсете берем, онда тұрған ештеңе жоқ. Құрметті көрермендерім, дизайн қалай? Пікір күтем. Алдыңғы оптикасы, артқы шырақтары, толықтай жарық диодты барлық комплектацияда 19 дюймдық дискілер. Екінші буыны
жарқын, ерекше көрінсе де көлемі аса өзгермеді. 55 плюс өткен буынмен салыстырғанда 15 сақ миллиметрге ұзарды. Ені 1865, биіктігі 1680 миллиметр. Таза Hyundai Tucson-ның кластасы. Биік көтерілген мына фейк мұржалардың арқасында CS 55 плюс артынан керемет жалпақ боп көрінеді. Бірақ атап өту керек, шынайы мұржалар расымен де екеу, сол жақта және оң жақта. Оптикасы қараланған, мынандай қызыл стоп шырағы бар. Спойлері. Пушка гонка деп тұрғы, бірақ машина расымен де жақсы жүреді, ол жайында сәл кейінірек тарқатам. Жүк салғыш қақпағы электро жетекті, көлемі және сыйымдылығы 600 литрден асады, артқы орындықтарды жазсаңыз 1200-ден асып кетеді. Органайзер бар, 5-ші қосалқы дөңгелек сияды, қосымша органайзерлер мына жерде ойластырылмапты, бірақ іштен етпейді. Қазақстан нарығында альтернативасыз бір қозғалтқыш. 1,5 литрлі турбо 280 ньютон-метр момент береді. Алдында Макферсон, ең қызығы артқы тәуелсіз аспасы толық жетек трансмиссиясын орнатуға мүмкіндік береді. Яғни болашақта толық жетекті де көріп қалуымыз мүмкін. Беріліс қорабы 7 сатылы 2 ілінісуі бар. 2 дымқыл ілінісуі бар. Робот клиренсі 17 сантиметр. Бір сөзбен таза қалалық кроссовер. Әзірше моно жетекті қайталаймын. Назарларыңызда Bluecore отбасының 1,5 литрлі турбо қозғалтқышы моторын Англиядағы Бирмингем қаласындағы Чананның R&D орталығы әзірлеген. Бұл аурулар 1,5 литрден 181 жылқы шығарған ғой, тіпті рекордтар кітабына енді. Өздіксіз, тоқтаусыз қызыл зонада максималды оборотпен 259 сағат жұмыс деген мотор ретінде тіркелді. Гиннес рекордтар кітабына енген соң инженерлер бір-бір пинта Гиннестен орды деген сыбыс бар. Болашақта инженерлер 1,5 литрлі турбодан 181 емес, 381 шығаратын болады, ол заманда келеді. USB порт қайда? Таба алмай да қаласың. Ол консольдің астында жасырылған. Екі қабат консоль өмірде тиімсіз, ыңғайсыз екенін практика көрсетті. Құдайға шүкір, QI стандартына сәйкес. Сымсыз қуаттау жүйесі бар. Ортада екі стақан қойғыш, электронды тұрақ тежеуші, 360 камерасының түймесі, оң жақта регистратор батырмасы. Үш жүріс режимінен біреуін таңдауға болады. Эко, нормал және спорт. Кейбір қытайларда нормал немесе стандарт жоқ, тек қана эко мен спорттың арасынан таңдау жасай аласың. Ал Чанан бұл проблеманы шешті. CS 55 Plus-тың электрокүшейткіш баптауы бар. Бұл шанғанның жаңа фишкасы. Автомобильді басқарғанда жүріс қарқынына қарай машина рөлге салмақ құйып, өзі бейімделеді. Стандартты емес рөлді жақтаушылар және ұнатпайтындар бар. Маған мысалы ұнады, бірақ бір ыңғайсыз тұстар болады. Мысалы бір орында тұрып бетіп айналдырғанда қолың таяды. Алайда ұзақ жолда қолды міне былай қоқ қойып жүргізген ыңғайлы. Саймандар панелінде жол белгілері жазылады. Маңайдағы кетіп бара жатқан машиналардың проекциясы бар. Жолақта ұстау, аралық бақылау, адаптивті круизді қосуға болады. Өткенде Мақсат деген әріптесіммен Алматы облысында жүріп қайтқанбыз. Қардан кейін Талғарда тайғақ болған. Автоматты тоқтау жүйесі қалай жұмыс істейді екен деп, максимумға дейін алдыңғы машинаға жақындап едік, тиіп кете жаздады. Яғни автоматика жұмыс істемеді. Ал 20 шақырым жылдамдықта мінсіз қызмет етті. Таңдауға 3 жиынтық бар. Төменгісі комфорт. Бұл 4 қауіпсіздік жастығы. ESP орындықтың электрожетегі. Орындық жылыту, диагоналі 12 дюйм мультимедиа экраны, артқы көрініс камерасы, парктроник, кілсіз есік ашу жүйесі, люк және жарық сезгегі. Люкс комплектациясына видеорегистратор, алдыңғы әйнекті, артқы орындықты жылыту, адаптивті круиз-контроль, автоматты тоқтау, 360 камерасы, дистанциядан оталдыру, жаңбыр сезгегі, сымсыз қуаттау және 12.3 дюймдық дисплей қосылды. Тек деп аталатын топ версияда 6 қауіпсіздік жастығы, оның екеуі қапталдық. Жүк салғыштың электро жетегі болады, панорама және электронды ассистенттер.
Автомобильдің ұзындығы 4515 мм. Соның арқасында екінші қатарда жолаушыларға комфортты болады. Аяққа орын көп. О, орындық жылыту батырмалары. 2 USB порт, панорамалы шатыр, шынтақ тіреуіш, диван жұмсақ, және заманауи стилде орындалған. Лайк. DVR деп аталатын видео регистраторы күшті жұмыс істейді. Маңайдағы жағдайды бақылап, құдай сақтасын, біреу тиіп кетсе, сырып кетсе, соғып кетсе, сенің дұрыс екенін дәлелдеп, айғақ көрсете аласың. Кез келген 360 камерасы бар автомобильде осыны іске асыруға болады, бірақ әзірше бұл опция тек қана премиум сегментке тиесілі. Бюджеткаға бірінші оп әкелген қытайлар болып тұр ғой. Достар, Шанғанның флагмандық моделі Unique болғанымен бестселлері дәл осы CS55+. Бұның CS35+ деген бауыры бар. Сол машина туралы видео қаласаңыздар түсіріп берейін. Келесі көріскенше аман сау болайық. Арнаға жазылып, лайк басып, пікір қалдырыңыздар.